коронавирусқа қарсы вакцина алғандарға ашық қосымшасында жасыл мәртебе беріледі ал демасқа шығуды жоспарлап жүргендер ковидсіз саяхат қосымшасы арқылы шетелге шыға бұл туралы бағдат мусин айтты министр тағы қандай шаңалықтарды мәліметті. тілшіміз рет ретмен келесі аптада бір миллионнан астам қазақстандық жасыл статусқа е болады олар вакцина алғандар ашық қосымшасында осындай тың қызмет қосылды ал ашықтың өзі egov Мобайлға және банк қосымшаларына енгізілді бағдарламаны енді арнайы жүктеудің қажеті жоқ каспи қосымшасында да бүгінгі таңда ашық функциясы жарияланды қазіргі таңда қол жетімді халық банкпен бірге жұмыс істеп жатырмыз олардың қосымшасында да жаңағы іске асыратын боламыз елімізде он мыңға жуық кәсіпорын ашықпен көпке есігін ашқан күніне жүз мыңдаған адам қалаған жеріне кіріп шығып жүр тіпті қазақстандықтар енді еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерге еркін қатынай алады оған ковидсіз саяхат қосымшасы көмек болмақ стран еаэс келесі аптадан бастап қазақстандықтар аталған қосымшаны жүктеп еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерге шыға алады коронавирусқа қарсы вакцина алғандар және птр тест тапсырғандар базаға тіркелді бұл қосымша қазірдің өзінде ресей армения және беларусь елдерінде қолданылып жүр елімізде салынып жатқан вакцинаны халықаралық деңгейде мойындау мәселесі шешіліп жатыр біздегі қосымшада жиналған деректер әлемдік стандартқа сайыр еттелген. бағдат мусин интернет мәселесіне де тоқталды оның сөзінше шалғайдағы ауыл аймаққа туристер баратын орындарға ялы байланыс орнату қиын жұмыс емес тек қыруар қаржы керек 2023 жылға дейін 600 шағын ауылды заманауи игілікке қол жеткізу жоспары бар армангүл тоқтамұрат қазақстан ұлттық телеарнасы